Жалпы елімізде өрт азаймай тұр. Тілсіз жау әсіресе тұрғын үй алабында жиі болады. Мысалы, жыл басынан Ақмола облысында 300-дей өрт тіркелсе, оның 200-ден астамы жеке тұрғын үйлер мен пәтерлерде болған. Ал өртпен күрес құтқарушыларға да оңай соққан емес. Адамдарды аман алып қалу қажет, үйдің де толық өртеніп кетуіне жол бермеу керек. Өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлы көкшетаулық өрт сөндірушілердің бір күндік жұмысын өз көзімен көріп қайтты. Мұндай дабылға негізі өрт сөндірушілердің еті үйреніп кеткен деп ойлаймыз. Алайда олай емес екен. Оларда бұл дыбысты естісе селк ете қалады. Себебі алда қандай апаттың күтіп тұрғаны белгісіз. Ал оқиға орнына 10 адамнан құралған кезекші бригада аттанады. Тілсіз жаумен арпалысуда 9 жылдық тәжірибесі бар 34 жасар Асан Ешжанов қазір аға өрт сөндіруші. Яғни ол үнемі алдыңғы шепте жүреді. Жалындаған отпен бетпе-бет кездеседі. Өрттерде шұғыл әрекет ету енді оңай емес. Түрлі-түрлі өрттер болады. Адамдар жылап, еңіреп атады. Туғандарынан айырылып атады, газ баллонның жарылу қаупі тұрады. Енді біздің енді ең негізгі жүктелген міндет адамдар мен мүліктерді құтқару ғой. Өз бастарын үнемі қатерге тігетін құтқарушылар кезекті шақыртуға бет алды. Қоңырау шалған адамның сөзіне қарағанда қала сыртындағы саяжай аумағы жанып жатыр екен. Оқиға орнына 7 минутта жеткен өрт сөндірушілер дереу іске кірісіп кетті. Абырой болғанда адамдар зардап шекпеген. Үйлердің қасында мындай саябақ өрттері анағұрлым жеңіл. Біз бұны енді тәжірибеміз болғасын ойнап күліп сөндіреміз десек артық айтқанымыз емес. Біз өз тез арада өздеріңіз көп болдыңыздар, тез арада бетін қайтарып шұғыл әрекет етіп сол өртті сөндірдік. Жалпы бүгінде Ақмола облысында 1300-ден астам өрт сөндіруші қызмет етеді. Ал олар жыл басынан бері 300-ге жуық қызыл жалынды ауыздықтап 16 адамды тілсіз жаудан құтқарып қалған. Сондықтан оларға халықтың да алғысы шексіз. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан.